Алдағы 10 жылда Астана халықаралық қаржы орталығы елімізге 40 миллиард доллар инвестиция тартуды көздеп отыр. Бұл туралы елордада өткен арнайы жиында осы орталықтың басқарушысы Қайрат Келімбетов хабарлады. Айтуынша, қазірдің өзінде орталықпен қоян-қолтық жұмыс істеуге дайын халықаралық компаниялар көп. Біздің билік Астана қаржы орталығын инвесторлар үшін мейлінше қолайлы етудің қамын жасап жатыр. Онда кез келген даудамайларды шешетін екі халықаралық орган құрылады. Біріншісі ағылшын құқығына негізделген сот. Екіншісі халықаралық төрелік орталығы. Біз ТМД елдер ішінде алғаш болып инвесторлардың құқығын қорғайтын арнайы орган ашып жатырмыз. Қаржы орталығына қарасты жасыл технологиялар орталығы, IT стартап хабы, технологиялар орталығы ірі көлемді инвестиция тартуға жұмыс істейді. Қазіргі таңда бірнеше инвестициялық компаниялар бізге тіркелуге өтініш беріп жатыр. Астана халықаралық қаржы орталығы 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап жұмыс істейді. Онда жоғарыда аталған орталықтардан бөлек Американың негізгі қор биржаларының бірі саналатын Nasdaq-тың нөмір 3-ші биржасы және Шанхай қор биржасының нөмірі 4-ші биржасы да бар.